Осыдан бірнеше жыл бұрын шоу-бизнестен қол үзген Динара Қырықбаева біздің арнаның тілшілеріне құрықталды. Әншіліктен кеті бизнес-леди атанған ханшайымды сөзге тарттық. Шын айтсам, 3 жыл болған шығар. Өзімнің ивент компаниямды аштым. Әрине ол жұмыс өте маған ұнайды, бірақтан да әншілікті де мен тастағым да келмейді. Өйткені менің көрермендерім күтіп жүр әндерімді, жаңа әндерімді, клиптерімді. Сондықтан ивентті және әншілікті бірге аламын деген ойда бар енді. Десекте ешбір концерттерден өнер иесін көрмейміз. Соған қарағанда ұйымдастырушылық мекемеден Динара біраз пайда көретін сыңайлы. Әрине ол бизнес, сондықтан ивент ақша көп алып келеді. Шын айтсам. Ойнап айтса да ойындағысын айтқан Қырықбаева ханымға жарайсың дейміз. Айтпақшы, біз талант иесін өз ұйымдастырып отырған қайырымдылық кешінде кезіктіргенбіз. Ендеше бұл игі істің мақсатын білейік. Басты мақсаты, мен өзім кішкентай балаларды өте жақсы көремін. Сондықтан бүгінгі кеш кішкентай 5 балапандарға көмек көрсету. Бүгінгі кеште 100 адам болады. 100 адам әрине енді көмегі болды. Осындай керемет жақсы бүгінгі кеш өтуде. Бірақтан Құдай қаласа болашақта да осындай кештер болады деген енді әрине ойымда бар. Алдын ала Динараның әлеуметтік желі арқылы таратқан хабарламасын көрген біраз өнер иелері келіп қолдау көрсететінін айтқан еді. Алайда біздің камераға Бүркіт, Әли Оқапов және Мұрат Мұтырғанов қана ілікті. Демек қалған жұлдыздар құрғақ қасық ауыз жыртатынның кейпін кешкендей.